Бойдақтарға бала берілмесін. Бала құқтары жөндегі өәкіл ер адамдарға перзент асырап алуға рұқсат беруге қарсы. Онсызда көңілі жарым ұл-қыздарының қауіпсіздігі үшін заңдарды тиімді сақтап қалу қажет, дейді Динара Зәкиева. Бұл мәселе талқыланып жатқанда мен және балалардың құқықтарын қорғау комитеті ұл-қыздардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету тұрғысынан қолданыстағы заңнамадағы балаларды некеде тұрмаған ер адамдарға асырап алуға беруге тыйымды сақтау қажет деген ұстанымды жолдадық. Конституциялық соттың шешімін ескере отырып, заңнамаға енгізілген өзгерістерді пысықтау кезінде балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз етудің барлық механизмдерін көздеу қажет деп санаймын. Бала асырап алуға үміткерлерге қойылатын талаптарды арттыру қажет. Бұған дейін неке және отбасы туралы кодекске сәйкес бойдақ ер адамдарға бала асырап алуға тыйым салынып келген. Бірақ жетімдер үйіндегі тәрбиеленушіні бауырына баспақ болған азаматтардың бірі бұл ережеге қарсылық білдіріп конституциялық сотқа жүгініпті. Бұл тұрғындарды жынысына байланысты кемсіту екенін алға тартқан. Себебі басы бос әйел адамдарға мұндай шектеу қойылмаған еді. Енді міне бала асырап алу бойынша ерлер мен әйелдерге тең құқық беріліп отыр. Яғни конституциялық сот шектеуді алып тастаған. Демек енді елімізде бойдақ ер азаматтарда бала асырап алуға құқылы. Айта кетерлігі 2023 жылға дейін бала асырап алуға ниет білдірген бірде бір ер адам болмапты. Конституциялық сот бұл норманы конституциялық емес деп жынысы бойынша кемсітушілікке жол бермеу позициясын ұстанды. Әрі бұл шешімді шығарған кезде ең алдымен құқықтық қорғауды қажет ететін балалардың мүдделерін ескерді. Сондықтан заңнама алдымен некеде тұрған және отбасылы ерлер мен әйелдердің бала асырап алуын қолдайды.